Kasipke bağıt jobası ayasında ötken ara ösürü ısine arnalgan oqıtu kursu öz məresine jetti. Qanatlı jandık şorashılığının kırsırın Pasika Kızıljar serttestiginin omartaşı sarapşısı Dimitri Stipura üretti. 35 yıllık tajırbesi bar maman qatısuşularga 2 gün boyu dərs oqıdı. İş yüzünde körsetu üçün orman alqabındağı omartağa ertip bardı. То есть очень много пользы. Взлететь не может она. Да не старенькая. Курска көп жылдық тәжірибесі бар омарташылар да қатысты. Олар бұл саланың жілігін шағып, майын ішсе де білмегеніміз көп екен дейді. Хотелось бы выразить слова благодарности Атамекену. Осындай мүмкіндік беріп отырған кәсіпкерлер палатасына алғысымды білдіремін. Оқу барысы бәріміз үшін қызықты болды. Араларды қысқа қалай дайындау керектігін, аналықтарды қалай дұрыс өсіру керектігін білдік. Осындай көп ақпаратта 4 күннің ішінде қалай сыйғызғанына әлі таңғалудамын. Понравились курсы. Как теоретическая часть, так и практическая выезд на пасеку. Оқыту курсы маған ұнады. Теориялық сабақта тәжірибелік түрде есте қаларлықтай болды. Көп пайдалы ақпарат айтылды. Қазір бой емес, ой жарыстыратын заман. Ал даму үшін білім мен біліктілікті әрдайым арттырып отыру қажет. 11 қатысушы 4 күндік оқуды қорытындылап, сертификаттарын қолға алды. Сондай-ақ олар оқытушы кәсіпкерлердің тарапынан көрсетілетін 3 айлық ақпараттық қолдауға жүгіне алады. Занятия были очень интересные. Жалко. Мен осы жасыма дейін мұндай оқуларға қатысып көрмеппін. Себебі бәрінің форматы бір, аса бір ерекшелік жоқ деп ойлайтынмын. Ал мұнда бәрі өзгеше. Кәсіпке енді аяқ басқандар да, көп жыл тер төгіп жүргендер де жиналды. Бір-бірімізге кеңес бердік, тәжірибе алмастық. Тағы еске сала кетейік, мүмкіндіктер мұнымен шектелген жоқ. Алдағы уақытта туризм, балық пен тұқым шаруашылығы және сүтті ірі қара мал өсіру бағыттары бойынша да тегін оқыту өткізіледі. Аснури Абдулла, МТРК.